Жалғастырамыз, Алматы облысының шекарасынан заңсыз тауар алып, өтпек болғандар ұсталды. Тексеріс барысында құны 60 миллион теңге болатын тұрмыстық техникалар тәркіленген. У нас заявлено количество мест 4 места. Вес брутто составляет 102 килограмма. У нас вот 99,5 показывает. Тауарлардың занды төленетін салығының көлемі 13 миллион теңге. Ұсталғандарға сайры көлемдегі экономикалық контрабандалық іс бойынша айыпталуда. Облыстық экономикалық тергеу қызметінің мәліметінше, көліктерді тінту барысында тауарлардың саны құжатта көрсетілгеннен 2 есе көп болған.